Қалалық орталықтандырылған кітапханада мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған «Жақсылыққа ашылсын жүрегіміз» атты кеш өтті. Бұл қайырымдылық айлық аясында ұйымдастырылды. Шараға естімейтін балаларға арналған мектеп-интернат тәрбиеленушілері және арнайы әлеуметтік қызмет көрсету орталығының мүмкіндігі шектеулі жандары қатысты. Қаламыздағы орталықтандырылған кітапхана жүйесі ерекше қамқорлықты қажет ететін оқырмандарға арналған шараларды өткізуді дәстүрге айналдырған. Мақсат мүмкіндігі шектеулі жандарға қол ұшын беру, оларды қоғамға бейімдеу және қамқорлық жасау дейді ұйымдастырушылар. Қайырымдылық жасау, мейірімділік жасау бұл әркімнің, әрбір азаматтың қолынан келетін іс. Бұл сауабы мол іске әрбір азамат барынша қолдау жасап, көмектесу қажет деп ойлаймын. Сол қамқорлық жасау біздің де басты мақсатымыз болғандықтан бүгінгі мүмкіндігі шектеулі жандарға үлкен қуаныш сыйлап отырмыз. Шара аясында әскерилер мүмкіндігі шектеулі жандарға қол үйірмесіне қажет кеңсе заттары мен кітаптар табыс етті. Мүгедек жандарға қол ұшын беру, оларға қоғамда олардың өз орындары бар екенін жеткізу, ілтипат көрсету, соларға материалдық көмек көрсету басты мақсатымыз болып табылады. Кездесуде интернат оқушылары мен арнайы әлеуметтік қызмет көрсету орталығының тәрбиеленушілері өз өнерлерін көрсетті. Балалардың атынан мен рахмет айтқым келіп тұр осындай немеге. Мында рахмет осындай бізді шақыра, кітапханада жұмыс істейтін кісілерге де рахмет. Осындай шаралар ұйымдастырса қуаныштымын мен. Демеушілердің қолдауымен арнайы кеш ұйымдастырған кітапхана қызметкерлері осылайша тұрғындардың қайырымдылық шараларына белсене қатысуына қозғау салмақшы. Бақытгүл Қазез, Фариза Оңғарова, Мирей Жақманов, Семей телеарнасы.